Жүлделі бірінші орынды тапсыру құрметі Қазылар алқасының мүшесі Жырау Руслан Ахметовке беріледі. Құрмет көрермендер, жүлделі бірінші орынмен марапатталады. Еркінай Пазылбекқызы, Сырдария ауданы. Және де арнайы қаржылай сыйлық 80 000 теңге. Бірінші орын иегеріне үлкен рахмет. Байқауымыздың бас жүлдесін тапсыру құрметі Қазылар алқасының төрағасы Қаламқас Каримовға беріледі. Сондай-ақ байқау жеңімпазына Сапаға жеңіл өнеркәсіп орталығында дайындалған ауыспалы күміс тәжді табыстау үшін Бұрымды Ару 2021 байқауының бас жүлде иегері Айгерім Ахиеваны сахна төріне шақырамыз. Ал көптен күткен байқауымыздың бас жүлде иегері. Олай болса баршамыз бірге кестейік. Бас жүлде, бас жүлде! Қазалы ауданы Темірхан Ана! Және де арнайы қаржылай сыйлық 100 000 теңге. Бұрымды Ару 2023 жылға байқаудың жеңімпазы Темірхан Анаев. Қошеметтеріңіз, құрметті көрермендер. Құрметті көрермендер, осы ретте байқауымыздың тұрақты серіктесі Аида Керімқұлова ханымға шексіз алғысымызды білдіреміз. Айта кетейік, келесі байқау ұйымдастырылғанша қала аумағында өтетін үлкен шараларға күміс тәжін киіп барып, қыздың сәні қос бұрым екенін насихаттау байқау жеңімпазына міндеттеледі. Құтты болсын, қошеметтеп қойыңыздар! Баршаңызда ортаға естелік сурет